Интимдік сипаттағы массаж. Ақтөбеде 60 қыз жазаланды. Ақтөбеде интимдік қызмет көрсеткен және интимдік сипаттағы массаж жасаған 60 қыз анықталды, деп хабарлайды Массагет kz тілшісі. Аталған адамдар Қазақстан Республикасы Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449 бабы, Қазақстан Республикасы Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 492 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар төрт массаж салоны мен бір сауна анықталды. Оның иелері Қазақстан Республикасы Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 450 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ақтөбе облысы полиция департаменті тұрғын үй жайларды жалға берумен айналысатын жеке кәсіпкерлерді және риэлторлық қызмет көрсеткен ұйымдарға жезөкшелікпен немесе жеңгетайлықпен айналысу үшін үй жайларды ұсыну әкімшілік құқық бұзушылыққа жататынын және ол үшін 100 АЕК және одан да жоғары мөлшерде айыппұл қарастырылғанын ескертті.